алейкум, құрметті Құдай қонақ бағдарламасының көрермендері. Бүгін біз отбасы құндылығы мен әйел бақытын дәріптеуші лағатты ұстаз, рухани ұстаз десек болады. Құралай апамыз бен Оразәлі атамыздың отбасына Құдай қонақ болып келіп қалдық. Қазір есігінің алдында тұрмыз, есігін қағып көреміз. Егер рұқсат беріп жатса, әрі қарай кіріп, салихалы сұхбат құрамыз деген үміттеміз. Ал бисмилля көрейік. Ассаламу алейкум. Мұнара ТВ арнасынан сіздерге Құдай қонақ бағдарламасы қонаққа келдік. Рұқсат болса. Қалыңыз қалай? Шүкір жан. Құралай ханым. Ой, машаллах. Өзіңізді әлеуметтік желіден жиі көреміз. Сіздердің отбасыларыңызға Құдай қонақ болып келіп қалдық. Ой, машаллах. Рұқсат берсеңіз, отбасыңызбен танысып, салихалы сұхбат құрып, біраз жақсы нәрселерді. Рахмет, өте шынмен де берекелі, өсіп өнген отбасы екендеріңіз көрініп тұр. Немерелеріңіз қандай балдай тәтті. Жаңа келгенде байқап жатырмыз, бір үйде қос ұлыңыз бен, қос келініңіз бен бірге тұрады екенсіздер. Бұл қазіргі заманда өте жаңағы бір ерекше жағдай ғой, екі келінің бір үйде тұруы ата-енемен. Жалпы бала шағаңызды, отбасыңызды бір қысқаша таныстырып өтсеңіз. Біз енді Орекең екеуміз 40 жылдан астам уақыт бірге тұрамыз. Осы кісінің жанұясы, мынау менің қасымда отырған Астанадан келген подругам, 50 жыл екеуміз бірге келе жатырмыз. Мектептен бастап подругамыз. Одан кейінгісі Қарекең, бұл Қарлығаш ханым, дүниежүзі қазақтар қауымдастығында қызмет жасайды. Одан кейін Балқия ханым, екеуміз бірге оқығамыз, мынау неде дін саласында нұр мүбәракта. Бүгісінің аты Балқия, осы Алматыда тұрады. Бірге оқимыз, бірге барамыз, бірге жүреміз. Одан кейін ғана Арман үлкен ол. Қазір енді үлкен келін жұмыста, ол үлкен жауапты бір қызметкер. Ол бармаса болмайтын болды бүгін жұмыс күні. Сонымен ол кетіп қалды, мына күйеуінен ұстап отырмыз, бүгін жұмыстан қалды. Екінші бала келе жатыр, қазір қосыла береді. Мына екінші баланың келіншегі Ғалия. Әмин, көп жасайын алайына. Одан кейін үлкен қыз негізі өзі үш қыз, екі ұлымыз бар ғой? Бес бала, иә? Бес бала, иә. Үлкен қыз бүгін қасақанан Қытайға кетіп қалды, оларда семьясымен. Одан кейінгі екінші қыз, ортада қыз бар, ол Айнұр, Астанада тұрады, Қазақ радиосында журналист, ол бала шағасы бар, өзі сояқта. Одан кейін қызына Эльмира, осында тұрады, осы Алматыда, ол да бала шағасы мүмкен отыр, күйеу бала жұмыста. Кішкентай ол да жұмыста, бүгін енді жұмыс болып тұрған енді. Одан кейін немерелердің бәрі жұмыста енді, ай, сабақта, бүгін сабаққа кеткен ғой. Мына Орекеңнің ағасының қызы, Бану деген қыз, қазір Джемпида оқиды қыздар университетінде, тарихшы, келешек. Одан кейінгі немерем, үлкен қыздың үлкен қызы, Зейнеп. Мына менің кішкентай қызым, үлкен ұлдың, ең кішкентай қызы, кішкентай ұл садикте одан кейінгісі. Атың кім еді айтшы? Айтшы білсең. Райан деген қыз. Одан кейін жаңа Эльмираның үлкен ұлы Абдулла. Мынау Әбдікәрім, Ержан баласы кел, Әбдірахман кел аға. Күл Сақаланың бәрі біздің үйден құда қаласы олар нәсіп етсін, солардың жолын берсін. Иә, аттарын қарамасын үшін өзіндей екен. Аллаға енді. Аттарына зат сай жақты. Әмін, иә, сондай салихалы ұрпақ болсын, айналайын, рахмет. Сол біздің отбасымыз. Енді қазір бірте-бірте келіп қосылар, сабақтан келеді, жұмыстан келеді, жаңа екінші ұл келеді екен. Рахмет, сіздерге қош келдіңіздер дейміз. Алла енді қазақтың барлық өмірі өз қонақпен өтеді ғой. Қазақта жақсы сөз бар. Би бол, би болмасаң да би түсетін үй бол дейді.
балаларын айты би болуға, елге қызмет жасауға баулайды. Жүдә болмаса, со бидің құрметіне жасайтын ел бол дейді ғой. Сонда ұрпақта болсын бала шағымыз. Қош келдіңіздер. Қонаққа қай уақытта құшағымыз жайыз, ашық. Себебі біз ауылдан адамдар келеді, жан-жақтан келеді. Біз сол 9 жылдың торығында отырған үйіміз. Сол біздің барлық неміз, қонақ үшіміз бар уақытта дастарханымыз жайылы, есігіміз ашық. Рахмет сіздерге. Біздің құндылығымыз осы келген алғаш келген қонақтарға осы балықпен қарсы аламыз. Себепше бұл балық адамның жаман нәрседен тазартады деген бір не ғой енді. Қағида, иә. Сосын біз қазақ ырымға тікелей сенеміз, әйтеуір жақсылықты алдымызға қоямыз. Сондықтан жаңа ас қабақ, сосын осы балықты біз бірінші қонаққа береміз. Мына балықтың аты Амур, қапшағайдың балығы. Сіздерге арнайы бірінші келетін қонақ болғаннан кейін осы тамақты келіндер дайындады. Машалла. Рахмет. Келінің аты Ғалия. Ғалия. Құралай апа, Ғалия, екеуіңіз мына ас үйдің үстінде жаңа үстінен түскендіктен дәм жасап жатсыздар. Осы бір сәтті пайдаланып бір келініңізден сұрап алайыншы. Абысын таты болса ас көп дейді міне. Абысыныңыз қазір жұмыста екен. Негізі сіздер осы қара шаңырақта екі келін бірге тұрасыздар. Солай ғой? Жалпы қалай болды басында екі келінің жаңағы басы бір қазанға бір ас үйде үш әйел бірге жүресіздер? Қиын болған жоқ па? Апамыздың бір ол жаңа ситуациядан шығуға бір көмегі тиді ма ене ретінде? Иә, үлкен көмегі тиді. Бізге өзім үйдің ең кенже Еркетай қызы болғанмын. Апамыз ақылын айтады. Бірақ абысыным өте керемет. Айтып жеткізе алмаймын. Ақылын айтып отырады, бірге барлығын істейміз. Осы күнге дейін онда еш нәрсе болған жоқ. Өзім осындай отбасыға келін болғаныма шүкір деймін. Отбасының татулығы ол неден тұратысын түсінгенде отбасының татулығы үшін ер мен әйелдің бір-біріне деген қарым қатынасы. Екеуінің бір-біріне келісімі ғой жаңағы бір-бірін айтқанын істеп, біреу ашыланғанын істеп, біреуі кішірейу керек. Содан бастап әйелдің жаны нәзік қой, көбінесе әйелдің айтқанын істеп тұру керек. Сол кезде жаңағы отбасының құндылығы сақталады. Содан ең бірінші бізге отбасымыз сақтаған біздің бала шағамыз ғой. Жаңағы үш қызымыз болды, екі баламыз болды. Сосын кейін көбінесе Құралайдың мамасы өте кемеңгер ақылды әйел болды. Енеңіз? Енем менің. Көбінесе Құралайға сол кісі жақсы сөздерін айтып, менің шешем кәрі кісі болды. 87 жасқа келіп дүниеден өтті, соған жақсылап қара, ол сенің енең деп Құралайды көп жаңағы айтып отырды. Құралайды ол кісіні жаңағы жақсылап қарап, арулап шығарып салды. Енді көбінесе жұмыста болды Құралай, мектепте жұмыс жасады, басы Фенербайжатидан бастап, садиктен бастады, Фенербайжатид, сонымен жаңа бастауыш класс, сонымен жаңағы мектепте тәрбие завучы болды. Сөйтіп кейін осы Алматыға көшкеннен кейін университетке ауысты жұмысқа. Бәрі өзінің еңбегінің арқасы болды. Ене мен келін жақсы болу үшін соң енесі ақылды болу керек қой. Көп нәрсені енесі келіндерге айтып өсетіп отыру керек. Сосын кейін екі құдай бір бірімен тату тәтті болса, барлық семья тату болады деп ойлаймын мен. Құдағайларымыз құдай түпай-түпай жақсы, бір-бірімен Құралайменен жақсы қарым қатынаста. Құралайдың ең жаңа келіндерге тәрбие беретіні жаңа айтып отырған өсиеттері ғой. Содан келіндер бұны айтқаннан шықпайды, бәрін істейді, Құдайға шүкір. Мені ата деп сыйлайды, бұны ене деп сыйлайды. Исламда да, ислам шеңберінде де осы балаға ата-ананың көп міндеті бар екенін етегін аяқта барғанда біз осы бала үшін сұралатынымызды Алла тағала бізге оны сый ретінде берген, сол сыйды біз қалай қабылдап және оны қалай өмірге өзіміздің артымызға
тастап кете аламыз. Сонымызбен біз ертең бағаланады екенбіз. Сонда егер де балашағамыз біз кеткеннен кейін бір-бірімен араласпай жатса, бірінің жиынына бірі бармаса, болмайтын нәрсені сылтау қылып араласпай қалса, онда біз деген сұрайды екен. Ұл дедің, ұл бердім, қыз дедің, қыз бердің, бірақ сен қандай тәрбиені, қандай жолға тастап кеттің деп. Сондықтан да содан кейін барып мен өзім қатты балалардың тәрбиесіне жаңағы көңіл бөлдім. Балаларды жастайына жаңағы дінге, жүрегін Аллаға байлауға. Бірінші керек болса, бірінші Алладан сұраңдар, Алла беріп жатса, мен беремін, өйткені ол бүкіл мүліктің егесі. Ол рұқсат бермесе, менің қолымнан ешнәрсе келмейді. Мен де сендермен бірдеймін деп айтып, солардың сұрауды үйреттім. Балаларға осы нәрсені үйреттік. Енді балалы келін болғаннан кейін, келін келгеннен кейін, ол бөтен елдің адамы, оның отбасы бөтен, оның ол отбасында көрген тәрбиесі, жалпы болымысы бөтен болады екен. Енді үлкен келін осы қазгуды оқыды, бітіріп, қызыл дипломмен бітірді. Сөйтіп үйге барды, сол кезде жаңаға мен айттым келінге. Сен мына оқуды бітірдің, енді бұдан сен жұмысқа кіресің, сен осы саланың маманысың, осын сен енді игеруің керек. Ал енді оның алдында үлкен мамандық тұр, ол өмірдің мамандығы. Сен мына үйге келдің, енді сен әйел деген қызметің болады. Бұл жерге сен дүниеге бала келеді. Сол бала келем дегенше сен көз үйдің жалпы абсолютті қызметін танысуың керек. Деп келініме сөйтіп айттым, сосын саған бір ай мен бәрін өзім қасымда жүріп үйретемін, мен қасымда боласың, бірақ дым ішінен істемейсің, түсінбеген жерлерін сұрайсың, мен бәрін саған үйретемін дедім. Сөйтіп келінімді жаңа сөйттім, бірақ қорықпа, бәрі жақсы болады, біз екеуміз жақсы тұрсақ бәрі жақсы болады. Сен бірінші қалай әйел бола аласың, әйел деген атақ неден беріледі деген нәрсені біз үйреттім. Бір ай бітті, бір ай біткеннен кейін мөлдір бүгін 30 күн бітті, практика бітті, енді сен мамансың. Енді ол кезде өзімде мектепте жұмыс жасаймын. Сосын азына кешке шейін жүреміз. Мен өзім де ояқты еркін жүре бастадым да енді. Жоқ, келін бәрін істеп үйренді, бәрін істеп үйреніп, барлық нәрсені меңгерді. Сосын әр істегенде айтамын, о, машаллах, сен үйрендің. Бір саланы үйрендің, ертең сен қызметте де сөйтесің деп. Сонымен қысқасы келдім, сонымен үйрендім. 12 жыл біздің қолымызда тұрды. 12 жылдан кейін енді мамалары да келеді. Енді қызы Красныймен бітірген, жақсы білімді қыз енді отбасында қап кетер ме екен деген оларда да сұраныс болады. Мен демеймін енді. Сонымен 12 жыл болғаннан кейін, 4 бала туғаннан кейін, 3 бала туғаннан кейін біз айттық енді оған, давай резюме жаз, сен жұмысқа кіресің. Бірақ резюмеге жаз, мен ата енем қолымда тұрамын, 4 балам бар деп жаз. 12 жыл болған деп айтты дедім. Ойбай, үйтіп жазуға болмайды, жаз, мен білемін университетті сен өзім. Сонымен жазды, сонымен таратты, бір апта өтті ме, өтпеді ме, хабар келді, сол алтын алмас шақырып жатыр екен мені деп. Бар деп сөйттім, бар көресің деп. Сонымен кетіп, бір апта жетпеді ау, бір 3 күн жүрді. Сосын бір күн апа деп қуанып келді, мен бас маман қып алды деп. Сол саланың, сол алтын алмастың президенті үлкені қазақ жігіт екен, 15 жыл Америкада істеп келген сол салада. Сөйтіп резюмесін көрген, сөйтіп шақырып апты, мөлдір, сен ата-енең қолында тұрасың ба деп, я ата-енем қолында тұрамын, 4 балам бар деп айтқан ғой, 12 жыл неге жұмысқа кірмедің дегенде, олар неғымады енді, келіспеді. Сосын кірмедім деп, енді келісті, сосын келдім деген ғой. Болды, сен бүгіннен бастап бас мамансың деген. Себебі сол атаны, енені құрметтеп, 4 баланы дүниеге келіп, ана болдың сен көп балалы. Ол оны меңгергенде, мұна жұмыс не ол саған деп тұрмын. Негізі келін босаға қарайды деген рас екен. Енді мен енді олардың барынша өзім психологпын ғой енді. Өмірдің психологымыз. Негізі адам бойында екі нәрсе болады ғой, рухтан болады және нәпсіден болады ғой. Негізі қасыңа келген адамның рухын көтерсең, ол саған жақсы бола береді. Ана баланың өзі біз мектепте неше түрлі жанұядан бала келеді ғой. Солардың бәрін 30 баланың үдесіне шығып, оның үстіне жаңағы
қызметке тұрғанымызда да қасым алдымызда 150 мұғалім отырады. Олардың бәрін әртүрлі салада несі болады, мінездері болады, отбасындағы бір келеңсіз жағдайлар болып қалады. Бірақ солардың бәріне тіл табысып, солардың жағдайын жасап, ата-ана ретінде болып қалады екен. Сонда бірақ жақсы жағын айта берсең, адам жаман болмайды жоқ. Достықтың өзі екіге, үшке бөлініп жатады ғой, соның бірі жаңа адал дос, амал дос деп жатады. Алла тағала маған үлкен сый берді, ол осындай адал дос берген. Достыққа да қызмет ету керек, ана күлге су құйған сияқты, ол достыққа да қызмет етесің. Досың көңіліне қарайсың, ренжітпеуге тырысасың, жүрегіне жараламауға тырысасың, қуанышында, жақсылығында, жамандығында бөлісуге тырысасың. Сонда ғана достық ұзақ баянды болады. Ал көп жағдайда, мысалға, өзіңнің тіптен туған бауырың айта алмайтын, күйеуің айта алмайтын, балаң айта алмайтын сырлар болады. Оны тек доспен ғана бөлісе аласың да. Ал ондай кезде жаңа достың саған дұрыс бағыт бере алса, ол тіптен керемет. Но айтады ғой, егер үш адамның, үш ақылды адамның қасына төртінші адамды қосып қойса, ол ақылды болып шығады дейді. Үш ақымақтың қасына бір ақылды қойса, ол ақымақ болып шығады дейді да. Сондықтан ақылды дос, ол қасында жүргеннен кейін қаласаң да, қаламасаң да, содан жоғады ғой. Біз сол бала кезімізден екеуміз кітап оқи беретінбіз. Сол кітапты көп оқыдық. Біз оқыған мектептің кітапханасы үлкен болды, соған кітапханашы біз жақсы көретін, жаңадан келген кітаптарды дереу айтатын. Жүгіріп барып, сол кітапты алып, екеуміз бөліп, оқып, оны талқылап. Кешегі қара шаңырақты да кесем, құрекен оқып, соңғы бетін, мен келесін таусам деп, соңғы бетін оқымай қойып қойған екен, соңғы параграфты. Соңғы оқып, соны талқылап, сонда жаңағы жерде бір ауыз сөз айтады да, бишара болмай, ишара болмайды деп. Сон екеуміз түнде ұйықтайық деп атып, ол не сөз екен сонда деп, неге ол бишара болу керек адамды, сонда мұна адам өзің нәпсісін, мен де емес, мен емес, оны алға шығаруға. Мен досымның арқасы деп, досымның абыройын көтере білуге, досым үшін қуанып, досым үшін қайғыра білуге, соның жаңағы дұрыс емес жерін жайғана мына жер түзе жіберсе деп айтып, оны жаңағы жанын жараламай айтудың өзі достықтың үлкен бір достыққа деген құрмет. Сондықтан достық деген ізгіліктің алаңы дейді ғой. Достық ол бір ғажайып әлем. Құралай ұстаз, енді елімізге ұстаз болып жүр деп ойлаймын. Қай жерге барсақ, қай қонақта болсақ, қай жиналыстарда болсақ, бәрі ұстаз деп сразу ұстаз қылып алады. И бізге ұстаз болыңыз деп шақырып алады. Соны қанша рет мен соны не болдым да? Куәгер. Иә, сондай. Муфтиятқа барсақ та, ашин аудитория болсақ та, мен семьям қонағында болса да, та свидетельді. Имам апа деп ат қойды күйеу балам. Атаға соны. Сондай, соның бәрі алдынан шықсын апамыздың. Енді осы кісілер маған қандай дос, қандай болатын соны үйретіп жатыр қазір өмірде. Соны осындай достар әр адамда болсын. Жалпы біз осы әжеміз арқылы Құдайды танып білдік ең біріншіден. Және де осы уақытқа дейін әжеміз бізге тәрбие беріп келе жатыр. Жақсы тәрбие алған қыздың ешқандай жамандығы жоқ. Яғни осы қазақ халқында да домалағаны, ол да сол әжесінен, әкесінен, анасынан тәрбие алып жақсы қыз болды. Және қазіргі кезде соның есімі әлі де ұмытылған жоқ. Ол қанша ғасыр бойы өмір сүріп кетті ғой, бірақ оның есімі әлі де ұмытылмады. Себебі ол өте жақсы тәрбие алған, және де ақылды, көрікті қыз болған. Және де осы әжесі бар адамдардың көбісінде оларда адамгершілігі бар болады. Және де ақылды болады, сабырлы болады. Мысалы, Абай атамыз да ол да өзінің әжесінің тәрбиесінен өсті. Яғни әжесінің тәрбиесінен ол әжесі оған түн болған кезде көбінесе ертегі айтып, сол әжесінің әңгімесін тыңдап жататын. Соның арқасында ол ақын болды, ақылды болды. Және де оның да есімі әлі күнге дейін аталып келеді. Біздің немізді намаз оқымызға апа себепші болды, апа намаз оқыңдар деп айтты. И
мазахымызда тікелей апа себепші болды. Көп деген нәрселерді ападан кеп сұраймыз. Ислам дінінде бес парыз бар, соның бірі ол намазы. Сен басқа нәрседен сұрауы мүмкін, бірақ бар. Иманы сен кеп намаздан кеп сұраласың. Намазды әр адам өз үшін оқиды. Сендерде бір қарсыласы болған жоқ па апаларың, ал қыздарым, сендер балиғат жасқа жеттіңдер, енді намаз бастаңдар деп апаларың айтқан кезде? Жоқ. Біздің класта ешкім оқымайды, не үшін апа деген бір қарсыласы болған жоқ па? Жоқ. Біз ес білгелі апалар намаз оқып бастайды да. Ата да, апа да намаз оқып бастайды. И 7 жасымдан бастап, таң намазынан кейін біз отбасымызбен отырып салауат оқитын. Мен 7 жасынан бастап, сол салауат оқуға өзім қызығып, 7 жасынан тұрып оқитынмын салауатты. Салауат ма? Таңертең. Таңертең ол кезде оқитын салауат, нәрия ет, ол ұзақ ет, сон жаттап оқитын. Құрман таспиғын апа айтады, деймен қазір таңда. Апа енді тіл үйреніп қалғаннан кейін тез айтады ғой. Мен де қазір сондай дәрежеге жеттім. Айта бергеннен иә, жаттығып. Мен енді анау отбасы құндылығы деген қашаннан бері айналысып келе жатырмын. Әйелдің бақытты болуы, неге бұл әйел дүниеге келді, не үшін ол сондай сорлайды, бала туады, өз тағы бір еркектің жаңағы қалай болса солай илеуіне көнеді, не сонша деп ойлайтынмын, неге олар бақытты болмайды деп. Біз қазақ болғалы кітаптардан оқып келсем, әйелде ондай не жоқ екен, әйел ең құрметті орында екен бізде. Ислам шеңберінде де, исламда да ең құрметті орында әйел. Ал сол орынды қабылдамай жүрген қанша әйел бар, өзін кім екенін танымай жүрген. Сондай әйелдерге осыны айтайын деп сондай бір жоба болды менде. Балалардың тәрбиесіне жаңағы мән беру, өзімізден де қателік кетті. Ол мен сондай бір тура жолда жүрген адам деп айтпаймын. Мен де соны оқи отырып өзімді түзедім. Мен де өзімнің қателіктерім, балаларыма жас кезінде дұрыс тәрбие бере алмағаным, Алланы таныта алмағаным. Соның өз қазіргі көріп атқаным сол дұрыс емес нәрселердің ұшқыны болды ғой деп айтамын. Сондықтан келесі адамдарда, келесі келіндерде осы баланың тәрбиесіне мән беру керек, қарау керек. Егер де ол нәрсені не қылмаса ертең өзі баланың рөліне кірген кезде, ата ананың рөліне бала кірген кезде таяқ жейді ғой. Ол кезде күш кетеді, шама кетеді, қолдағы байлық кетеді, жүректе ұрып тұрған жаңағы сезімдер кете бастайды, балаға тәуелді болады. Сол кезде ана баяғы өзінің бере алмаған мерімін бала анаға тура сылып қайтарады. Бізде Қазақстанда осы бір Алматының өзінде 4 жерде қарттар үйінің болуы, қазақ сондай ата-анасын көшеге тастаған қазақ емес қой. Мен қарттар үйінде де болдым, өзім барып көрдім, адамдармен сөйлестім. Бәрінің бала шағасы бар адамдарды көбісінің. Сондай балалар ертең оның күні не болады? Ол дәл сондай адамдар көбейген кезде біздің қоғам не болады деген нәрселер. Осыларды айтайын дедім. Сол сіздердің келгендеріңізге Алланың берекеті жаусын. Рахмет, енді бір дұға жасайын. Алхамдулиллах, алхамдулиллах, алхамдулиллах Раббина алямин. Атамана ва сарана ва джагана муслимина хайр халқи Мухаммадин алихи асхабин. Рахматика арқами рахмин. Аллахым мен бектерің жана берсін, істеп отқан деп саған Алла берекесін берсін.